Саламатсыз ба, құрметті қазақ бауырларымыз? Құрметті біздің қазақ бауырларымыз. Сіздерді бауырлас Түркия Республикасынан, Татарстаннан Наурыз мерекесімен жын жүректен құттықтаймын. Мен Орынбор облысының балалық шағын қазақтармен қаршылес ауылда өткіздім. Есімде олар бұл мерекенің келуіне қуанды. Көршіміз қазақ атасы Макар аға Есентеміров татар көршілерінің үйлеріне кіріп айтады: Наурыз құтты болсын. Наурыз менен көрісейік. Қазақтар Наурыз мерекесін атап өтті. Кейін Батыс Қазақстан облысындағы жиендеріміз қазақтарға үйленді. Бұл мереке бізге жақындай түсті. Біз қазақтарды мейірімді, қонақжай халық ретінде білеміз. Әкеміз бен атамыз біз туралы үнемі айтып отыратын. Біздің атамыз Исрафилдің тамыры болған. Ақтөбе облысындағы досы Танжариков тамырдың ұлы бізбен дос болды. Мерекелерге біздерге құттықтаулар жолдады. Ол былай деп жазды: қымбатты туыстар, ал қазір бізге татарларға көптеген қазақтар туған туыстарына айналды. Сізге денсаулық пен бақыт тілейміз. Біздің достығымыз өмір сүрсін. Бауырлас қазақ халқы өмір сүрсін. Керемет Қазақстан мемлекеті өмір сүрсін. Бақытты болыңыз, құрметті бауырларымыз.